Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай, достар? Барлықтарыңызға қайырлы күн. Біз София екеуміз жоқ болып кеттік. Оның себептері бар. Қазір енді видео салуды біз жалғастырамыз Софиямен. Достар, бүгін мен күшті видео дайындап қойдым. Софияға күшті пранк жасайтын боламыз, достар. Әрине, сіздерге де ол пранк. Бізбен бірге болыңыздар. Қазір айтатын боламын қандай пранк екенін. Бізді қолдаңыздар, достар. Та-дам! Достар, қараңыздар, мен ішіме шар салып алдым. Қазір Софияны мен екі қабатпын деп пранк ұстайтын боламын Софияға, достар. Қалай, маған жарасып тұр ма, достар? Ал, достар, мінекей, қалай, сіздерге қандай көрініп тұр? Мінекей, достар, білініп тұр ма, білінбей тұр ма? Кеттік, Софияны тауып алайық, сосын Софияға көрсетеміз, реакциясын бірге көретін боламыз, достар. София, доча, қайдасың? Не істеп жатсың, доченька? София, саған та-дам, пранк! Қарасай, көрдің ба, менің ішім шығып кетті ғой. София, мен екі қабатпын. Қабатмасың ғой. Міне, міне, шығып тұр ғой, қарасай. Көрінбей тұр ма, не? Жүр, ана айнаға барамыз. Короче, достар, мынау Софияның далада ойнайтын жері. Міне, қарасай, міне, міне, қарасай, екі қабатпын. Саған керек емес па бөпе? Керек. Не көріп жатсың? Кәдімгі, өшіре тұршы. Мультик көріп жатсың ба? Өшіре тұршы, доча. Қарасай, қыз ба, ұл ма? Не қалайсың? Тыңдайсың ба? Қаш, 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 теуіп жібермес. Қарасай бөпеге. Бөпе керек па саған, София? Қыз ба, ұл ма? Қыз қалайсың? Не қалайсың, қыз ба, ұл ма? Қыз. Қыз қалайсың ба? Есімін не қоямыз? София. София деп қоямыз ба? Сенің есімің София ғой. Оны да София қоямыз ба? Сосын не болады? Болмайды ғой. София болмайды, басқа есім табайық, давай. Қазір сен ойланып тұр, мақұл. Егер ұл болса ше? Ұл болса. Мұхаммед Ая қоямыз. Мұхаммед Али қоямыз ба? Саған сол есім ұнай ма? Ая. Мұхаммад ше? Қоймаймын. Қоймаймыз ба? София, не ойнап отырсың енді? А, кукла мен пистолет. Мына бөпеге бересің ба? Иә. Бөпеге бересің ба? Қыз болса, осыны бересің ба? Не болып кеткен бейшара бөпе? Кукла. Айтпа. Мынаны қарасай, мынаны. Мынаны ұл болса, мынаны бересің ба? Ана баллончик ше? Оны беремін. Оны да бересің ба? Кәне, ойнашы, көрейік. Аз. Қалай ойнатасың? У-у-у. Молодец. София, бөпе болса, қалай қарайсың бөпеге? Мә, мынаған көрсетші. Күшті қарайсың ба? М? Көтеремін. Қалай ойнатасың бөпені? Кел, мен көмектесемін шешуге. Давай. Қалай ұйықтатасың? Солай ойнатасың ба? Қалай ұйықтатасың енді? Әлли, әлли, бөпетай деп ұйықтатасың ба? И жаным сол, достар, қараңыздаршы. София Жүргізіп. Солай жүргізесің ба? Софияға точно бөпе керек екен, иә? София, доча, кесе бері. Не істеп жатсың? Меніңше, жаман қарным ашып кетті, бөпенің де қарны ашып кетті. Бірдеңе бересің ба бізге? Не бересің? Меніңше, білесің ба, арбуз жегім келіп тұр. Арбуз әкелесің ба? Арбуз әкел, сосын жуып, екеуміз жейміз, мақұл? Ана суға алып барсай, суға алып бар. Басқа қояйын. Судың ішіне сал, жуамыз қазір. Мә, достар, менің жаман қарбыз жегім келіп тұр. София жуып жатыр. Жақсылап жу. Аха, менің красавица қызым бөпені бағып жатыр ғой, қарашы. Арбуз жейміз ба екеуміз бірге бөпемен отырып? Пышақ алып шығасың ба? Мінекей, достар, София маған қарбыз әкелді, осындай кішкентай, бірақ іші онша қып қызыл болып шыққан жоқ, осындай болып шықты. София екеуміз қарбыз жеп отырмыз, иә, София? Қандай, дәмді ма? Күшті ма, София? Сосын не қоятын болдық енді, девочка болса? Девочка. София. М-м. Ма, күшті екен ғой. Қандай дәмді? Жақсы. Саған ұнады ма? Мен телефон көріп отыра бересің ба? Бөпеге кім қарайды, бөпеге? Доча, бөпеге кім қарайды? Ох. Аузым боча. София, қарбыз жеп болдың ба? Иә. Доча, мен жаман шаршап тұрмын, бөпе де шаршап тұр. Демаламыз, жүрші. Мақұл ма? Жүр, кеттік, мына жақтан кіремін. Мен бөпем шаршап тұр. Қарасаңыздаршы, достар. Қарным ашқан жоқ, бірақ шаршап тұрмын. Қалай? София, бөпе. Жүр, мен демалам. Мен қасымда отыршы сен. Музыка? Жоқ, мультик. Мультик қойып беремін ба? Мына гүлді қарасаңыздаршы, достар, әдемі болып тұр. Доча, маған уход керек қой. Сен менің аяғыма массаж жасап берші. Баршы, бөпеге керек болып тұр. Доченька моя, келсе, бөпеге қарасай. Қараса міне бөпеге. Қойып беремін ғой. Шкафты жапшы. Келсе. Ке. Басқа телефон көріп. Мен аяғыма массаж жасап берші. Бөпеге керек болып тұр ғой. Онда сіз телефон көріп. Телефон берейін ба саған? Қойып беремін ғой телефон. Сен маған қарасай дұрыстап. Бөпе келсе, жақсы ма саған? Жаман ба? Жақсы. Күшті, иә, екеуің бірге ойнайсыңдар. Ана Акбончиге ұқсаған хулиган бала керек па, керек емес па? Керек емес. Керек емес, иә. Жаман бала, иә, ол. Бонди ше. Хулиган ғой, иә. Менің доченькам маған қарап жатыр. София, ендеше маған бір стакан су ма, бірдеңе әкеш. Шөлдеп тұрмын жаман. Магазинге барып келдік. Магазинге барып келесің ба? Су әкелесің ба? Давай онда су әкел. Чай әкелемін. Макси чай ма? Жоқ, маған. Білмеймін, сок па, бірдеңе. Көрсе енді, өзің қалағаныңды әкел. Достар, София шығып кетті магазинге. Білмеймін, қазір не алып келеді. Достар, қарасаңыздаршы. Қазір келсе, пранк деп айтатын боламын Софияға. София, келдің ба? Доча, бол, сен күтіп отырмын мен. Сонша үлкен напитка. Ойбай, София, газировка әкепсің ғой. Газировка бөпеге болмайды. Өзіңе ұнағаны ма? Мақұл, онда фанта ішкің келді ма? Сонша үлкенін алдың, София. На. Стакан әкелсе, ішеміз енді бірге. Аха. Та-дам, достар! Бұл негізі пранк. Иә, София, мен шынымен, достар, екі қабатпын. Білініп тұрған шығар өзі негізі. Иә, София? София біледі, мен өтіріктен Софияға пранк жасадым. Негізгі бұл пранк сіздер үшін, достар. Иә, София? Біз, короче, достар, келесі видеода София екеуміз күшті unpacking жасайын деп тұрмыз. Как көрсетемін, достар. Бізде. У-у-у. Достар, біз кеше покупка жасағанбыз. Сумка в роддом дайындадық Софиямен. Сол үшін келесі видеоны көріңіздер, достар. Біз қазір София екеуміз unpacking жасап, түсіріп шығаратын боламыз, достар. Иә, менің ішімдегі бөпеге 8 ай болды, достар. Бізді құттықтап, комментарияға жазып кетіңіздер, достар. Иә, София? Келесі видеоны обязательно көріңіздер. Біз бөпеге алған заттарды бірге көрсетеміз Софиямен. Иә, София? Давай. Пока-пока, достар.